Ал қиямет күні яума юсхабуна финнари ала уджухихим зуқу масса сақар дейді. Міне қиямет күні тозаққа тасталған кезде олардың жасалатын азаптың бір түрін айтып отыр. Алла сақтасын бәрімізді. Олар оттың ішінде дейді, жүздеріне, жүз жерде жатыр, жерге тиіп дегендей, тозақтың ішінде аяқтан сүйретеді. Осылай жүздеріне жатқызып сүйретіледі дейді олар тозақтың ішінде. Бұған сене ме, сенбей ме, болмаған бәрібір деп жатыр Алла Тағала ол нәрсені. Бірақ ол соны көреді дейді. Мен ескерттім деп жатыр да Тағала. Сосын соны сүйретіп бара жатып, мынандай сөзді айтады дейді. Зуқу масса сақар. Сақардың қалай тиіп атқанын саған сез деп айтамыз дейді. Сақар деген нәрседе бұл арнайы бір тозақтың жаңағы бір көрінісі, арнайы бір аты, азабы да сондай бір бөлек. Сақар бөлек айтылып атқан нәрсе да. Жәннаттықтар жәннатқа кірген кезде Алла Тағала жаңағы жәннаттықтардың өзара сөйлесетіндегі жайлы айтады. Фи жәннати ятасаалун анил мужримин. Жәннаттықтар бір-бірімен сөйлесіп, қылмыскерлердің жағдайы не болып жатыр екен деп. Сол кезде қылмыскерлердің жағдайынан ашып жүреді екен оларға, көрсетуге. Сонда мә салакакум фи сақар. Не сендерді сақарға түсірген деп айтады екен. Сонда ана жақтағы жауапты қараңыз. Қолу ләм наку минал мусаллин. Ең бірінші шығатын сөз ауыздарынан: біз намаз оқушылардан болмаған едік. Қарас, намаз оқушылардан болмаған едік. Сосын ары қарай да айтқысы келіп тұр. Мүмкін біреу естіп, біреу рахым етіп шығарып алар. Ешқандай шығарып алу деген нәрсе жоқ, бірақ сөздерін Алла Тағала келтіріп отыр. Біз намаз оқушылардан болмадық. Валам наку нут'имул мискин. Біз міскінді тамақтандырмадық. Ва кунна нахуду мағал хаидин. Дінді жаңағы тоқшауға салғандармен, Құранды тоқшауға салғандармен, соған қарсы неше түрлі нәрселердің ойларын айтып сөйлегендермен бірге сөйлей бердік біз. Міне. Ва кунна нуказзибу бияумиддин. Сондай-ақ есеп күні бар, қиямет күні бар деген нәрсені кім барып кетті жаққа деп өтірікке шығара салған едік дейді. Осындай күйде болдық біз дейді. Хатта атанал яқин. Өлім бізге келгенге дейін дейді. Фама танфахум шафағату шафиғин. Енді оларға ешкімнің болысуы көмектеспейді дейді Алла Тағала. Міне сақар деген нәрсе қандай. Сақардың жаңағы Алла Тағала сақар азабы не үшін болады деген сұрақ қойса, Алла Тағаладан күштірек, дәлірек ешкім жауап бере алмайды. Сақар азабын ең бірінші байланыстырып тұрған күні намаз оқымау екен. Біз намаз оқушылардан болмағанбыз деп айтады екен.